француз архитекторы Поль Гордене Алматы қаласының тарихи орталығымен не байланыстырады? Неліктен Жаркенттегі мешіт Қытай сәулетшісі Хон Пикенің біздің күнге дейінгі сақталған жалғыз туындысы? Уәлихановтардың Сырымбет үй-жайы қайда орналасқан? Омыт болған есімдер мен белгісіз деректер. Қазіргі тарих пен ұлттың бет-бейнесі. Осының барлығы Grand Buildings бағдарламасында. Қазақстан театрларының тарихы. Ақмола облысындағы драмалық жәдігер. Астана опера және Астана балет. Театр мәдениеті қазақ жерінде 19-шы ғасырдың соңында қанатын кеңге жая бастады. Тұңғыш ашылған өнер ордасының бірі Островский атындағы Орал орыс драма театры. Ғимараттың іргетасы 1858 жылы қаланған. Орал театрынан кейін 50 жылдан соң ашылған Петропавловскідегі Погодин атындағы облыстық орыс драма театры бар. Қазақстан мәдени жылнамасындағы тағы бір тарихи дата 1926 жылдың қаңтары. Дәл осы уақытта Қызылордада Қазақтың тұңғыш кәсіби театрының шымылдығы ашылды. Айтулы оқиға бұл саланың өсіп, өркендеуіне үлес қосқаны анық. Республикада 1930 жылы жаңа театрлар мен драмалық ұжымдардың пайда болуы сөзімізге дәлел. Бұл серпіліс рухани дамумен қатар Қазақстандағы театр сәулет өнерінің бой көтеруіне ықпал етті. Қазақстандағы театрлардың ең көп шоғырланған қаласы Алматы. Жоғарда аталған Мельпомена ордаларының барлығы Алатау бөктеріндегі шаһарда орналасқан. Ең көнесі 1941 жылы бой көтерген Абай атындағы опера және балет театры. Ғимарат осыдан 77 жыл бұрын заманауи стильдегі зәулім сарай саналды. Құрылыстың келесі кезеңі архитектуралық модернизм дамый бастаған 60-80 жылдарға сай келеді. Бұл стиль заманауи құрылыс материалдарымен, құрылымды қолдануымен, ішкі кеңістіктің ұтқыр шешімдерімен, әрлеп әшекейлеу тенденциясының бас тартқандығымен ерекше. Аталған ұстанымдардың барлығы Алматы театрларынан айқын аңғарылады. Ал Елорда театр құрылысының тенденциясы стиль жағынан алсақта тарихи қырынан қарасақта бөлек. Оның себебі де жоқ емес. Қанша дегенмен, Астанадағы тұңғыш және соңғы театр ғимараттарының салынғанына 115 жыл өткен. Театр тарихы 1899 жылдан басталады. Осы жылы Ақмолада өз ғимаратында жеке репертуармен тұрақты түрде өнер көрсететін труппа пайда болып, оны қалалықтар жылы қабылдаған. Осыған дейін 70-80 жылдары драма өнері әуесқойлардың үйірмесі ғана жұмыс істеген. Әуесқойлардың өтінішін ескеріп Көпес, меценат Кубринде, Ақмола қалалық думасы да 100 рубль бөледі. Осылайша өнерге деген қалалықтардың махаббаты ресми дәрежеге ие болып, тұрақты ғимаратпен қамтамасыз етілген. Әңгіме Горький атындағы орыс драма театры туралы. Ол Қазақстандағы үшінші ескі өнер ордасы. Сұлу қайыңдар арасынан қызыл кірпішті ғимарат бірден көзге түспейді. Құрылыстың іргетасы 1899 жылы қаланған, ал қазіргі театр сахнасы орналасқан үш қабатты ғимарат 17 жылдан кейін, яғни 1916 жылы салынды. Ол тек 1939 жылы ғана театрдың толықтай құзырына өткен. Оған дейін бұл жерде гимназия, бірінші және екінші қалалық сот, тіпті тұтқындар камерасы болған. Бұл ғимарат Петербурдағы Товстоногов атындағы үлкен драма театрын есіме түсіреді. Ғимараттың ескілігін аңғартатын ақ араласқан жасыл түсінің өзі үлкен театрға ұқсайды. Ресейлік және елордалық театрдың түсі бірдей, әрі барельеф пен зерленген бедерінің көптігі де ұқсас. Бұл көркем детальдер архитектураны күрделендірмейді.
керісінше тартымды етеді. Құрылыстың стилі Ресейде 18-19 ғасырда кең тараған орыс классицизміне тән. Театр тек сәулет өнері тарапынан емес. Сонымен қоса, бірнеше ғасырлар бойы облыстағы жалғыз мәдени ошақ болуымен маңызды. Бұл аймақтарда әсіресе мына солтүстік Қазақстан, орталық Қазақстандағы біздің ұлттық қазақ театрларымызға 20-25 жылдан асқан жоқ. Олардың бір тәуелсіздік кезінде ашылған. Ал бұл театр, біз өзіңіз естіп отырғандай, 117 жылдық үлкен тарихы бар. Мынау патша заманында, оның кейінгі кеңестік дәуірде, оның кейінгі аралықтарда міне тәуелсіздік алғанымыз жылдардың бәрінде осы театр қоғамдағы көптеген өзгерістер, құрылыстармен бірге, халықпен бірге оның рухын көтеру, оның идеологиясын насихаттау барысында осылай үлкен жұмыс істеп келе жатқан, жауапкершілік үлкен, жасы үлкен театрдың бірі болып келеді біздің театрымыз. 1959 жылдан бастап театр Максим Горький атында. 2 жыл өткен соң Целиноградта тың игеру басталды. Саяси оқиғаға орай мәдени ошақтың атауын Целинный край деп ауыстырған. Сол уақытта сахна мен әртістердің әрленетін бөлмелері қайта жаңғыртылды. Өзгерген ғимараттың барлық жазбалары театр мұражайында сақталған. Қазіргі күнге дейін өте аз жәдігер жеткен. Ең үлкен жаңғырту жұмыстары 1983 жылы жүргізіліпті. Дәл сол жылы 3-ші қабат қосылып, бүгінгі көріп жүрген кейіпке енген. Есть и плюсы, и есть свои минусы. Плюсы в том, что, во-первых, конечно, это уже место... Бұл жердің тиімді тұсыда, тиімсіз тұсыда бар. Тиімдісі бұл өз тарихы бар мәдени орталық. Қолайсыз жағына келер болсақ, заманауи театрға сай бейімделмеген. Көрермен бізден әсерлі дүние күтеді, ал мұнда оны жеткізу қиындау. Себебі сахна өткен ғасырдың ортасында салынған. Яғни, бүгінгінің талабына жауап бермейді. Біз тұрған 3-ші қабатта жел тартқыш бар сахна орналасқан. Мұнда сахна сыртының кеңістігі, сахна қалтарысы деген мүлдем жоқ. Қысқасы, көп нәрсе жетіспейді. Снова пространство здесь совершенно нет, там карманов сцены нету, в общем-то, много чего нету. Қанат Мақсұтовтың бас суретшілік қызметті атқарып келе жатқанына 10 шақты жыл. Ғимараттың кемшіліктеріне қарамастан, оны зәулім сарайға айырбастау ойында жоқ. Қанат Маратұлы театрдың таңғажайып атмосферасына тамсанудан жалықпаған. Ал ішкі құрылысына байланысты туындайтын қиындықтарды сынақ деп қабылдайды. Бұл оймен драмалық труппаның әртістері де келіседі. Особенность этой сцены, что, знаете, камерность. В этом тоже есть своя. Сахнамыз ерекше. Оның өз ғажайыбы бар. Әрине, біз қандай да бір басқа үлкен аумаққа шыққанда бойымызды еркін ұстап, кең тыныстаймыз. Ал бұл жер барынша аз адамға арналған. Шағын. Қазір бізде нақтырақ айтқанда Жан Коктоның «Адам дауысы» деп аталатын моноспектакль болды. Бір ғана адамның сахнада ойнауы оңай емес. Митвеев Сергей Федорович Пушкин атты керемет моноспектакльді сахналайды. Буквально недавно Пушкин, ну замечательный. 117 жыл бойы театр әр маусымында көрермендерін драматургия мен әдебиет туындыларымен таныстырып келеді. Мұнда Шекспир мен Мольер, Пушкин мен Достоевский, Симонов, Булгаков, Дударев, Әуезов және басқа да атақтылардың шығармалары сахналанды. Қазір театр репертуарында 30-дан аса қойылым бар. Труппа қоржынындағы қазақ және әлемдік драматургтердің шығарма жанрлары, эстетикалық бағыты сан алуан, әр түрлі жастағы көрермендерге лайықты. Бұл өткен жылдың октябрьдің 1-8 аралығында, мысалы, Сербияға барып қайттық біз. Шыңғыс Айтматовтың жаңа «Мангурт» деген спектакліміз болды, жаңа спектакль, сөйлеме барып қатысып қайттық.
бир қазір осы бір екі күн ішінде Алматыға үлкен открытие деген фестивальге біз шақырып отыр. Ол жаңа не тұрып қатысу, олардың жаңа ынталы шақыруы бізді. Бізді көргісі келетіндегі Қазақстандағы жаңа елдерсе театр болса, соның ішінен бізді таңдап алуы. Мысалы, осы театр лайықты, осы спектакль лайықты деп бізді жаңа шақырады. А бір фестивальге шақырғаннан кейін өз жерде жаңа эксперттер, жаңа олар басқа мемлекеттен олар өздерін шақырады. Осы татым деп солар үшін таңдап алып. Осының бәрі мен ойлаймын, театр өнерін бүгін күндегі өзінің бір белгілі бір белі беделі деп ойлаймыз бүгінгі Қазақстанның. Бірнеше жылдан бері Горький атындағы драма театр елордадағы жалғыз өнер ордасы деген дәрежесінен айырылып қалса да, қаладағы негізгі мәдени ошақ екені сөзсіз мойындалған. Қазақстан егемендік алғалы жағдай өзгерді. Бас шаһарда жаңа зәулім ғимараттар бой көтере бастады. Бұл ретте Астана опера театрын тілге тиек етуіміз қажет. Құрылыс 2010 жылы басталды. Үш жыл ішінде, нақтырақ айтқанда 2,5 жылда ғимарат толықтай салынып бітті. Театрдың жалпы аумағы 9 гектар жерді қамтып жатыр және Астананың сол жағалауында орналасқан. Астана опера мемлекеттік театрының негізі қалануына Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев мұрындық болған. Жоба авторы Бехджет Пацолли. Сәулетші мәртебесі Ренато Аркеттиге бұйырды. Театрдың сыртқы көрінісі мен ішкі кеңістігі үшін 33 елден келген сәулетші, құрылысшы мен дизайнерлер еңбектенген. Президент Нұрсұлтан Назарбаев өнер ордасының құрылысын жіті қадағалап отырды. Елбасының ұсынысымен театр фойесі биіктетілді. Наш театр из мрамора, настоящий натуральный. Біздің театр Италиядан алып келген шынайы табиғи мәрмәрден салынған. Богема хрусталінен тұратын аспашамның салмағы 1600 келі. Безендіру кезінде алтын түске басымдық берілді. Бұл театрдың бекзаттығын аңғартады. Представляет богатство нашего театра. Астана операның тек көлемі емес. Талғампаздықпен таңдалған неоклассицизм стилі де ауыз толтырып айтуға тұрарлық. Әлемдік сәулет өнерінің дәстүрі мен қазақ ұлтына тән әсемдік біте қайнасқан. Соңғысын ғимарат ішіндегі молынан ойылған өрнектерден аңғарасыз. Маңызы орасан зор ғимараттың құрылысы жеңіл салынбағаны анық. Сыртқы және ішкі мазмұны терең. Әрбір деталь театрға лайықты болуы тиіс. Драммалық труппаны жинау мақсатында талабы жоғары байқау ұйымдастырылған. Әділ ғазылар алқасының қатарында Ла Скала, Мариинск және үлкен театр секілді іргелі орындардың майталмандары отырды. Я работала в Күләш Байсейтова 10 лет. Өзім Күләш Байсейтова атындағы театрда 10 жыл бұрын жұмыс істедім және осы уақыт бойы бір жақсылықтан үмітті болдым. Барлық жастар осындай театрда еңбек етуді қалады. Арнайы шақырумен келген әртістердің барлығы бізге қызығып, сіздердің театрларың сондай керемет, жолдарың болыпты деп жатады. У вас такой театр, вам так повезло. Жат жұртты қонақтардың жоғары баға беруі тегін емес. Тек бір сахнаның өзі 3000 шаршы метр аумақты қамтып жатқаны мақтануға тұрарлық. Театрымыз үлкен және жеке залдан тұрады. Үлкен зал 1250 адамға, камералық зал 250 орынға шақталған. Көлемі алып заманауи сахна төрінде 2 жыл бұрын Хеннинг Брокхауздың қоюымен «Травиата зеркал» операсының премьерасы өтті. Қойылым үлкен айналарды қолдануымен ерекшеленді. Астана опера қоюшы режиссердің адам сенгісіз ойын жүзеге асыруға мүмкіндік берген Орталық Азиядағы жалғыз театр. Дегенмен, өнер ордасы «Травиата» спектаклімен ғана шектеліп қалған жоқ. Но надо сказать, что уже сделано немало. Көп дүние іске асты деп айтуға әбден болады. Қазіргі күні 22 балет қойылымымыз бар. Олардың барлығының жүзеге асуына әлемнің үздік шеберлері үлес қосты. Тени которого вложили свое творчество великие мастера.
Театрдың шығармашылық тобына мұнда қызмет ету абырой ғана емес, үлкен жауапкершілік. Әсіресе әлемдік балет репертуарындағы маңызы жоғары, атақты рөлдерді ойнау кезінде мойынға артылған жүктің ауырлығы айтарлықтай сезіледі. Мұндай сынақты жақында ғана бастан өткергендердің бірі халықаралық байқаулардың лауреаты Астана операның солисті Серік Нақысбеков. Хореографиялық училищенің табалдырығын аттаған барлық әртістің арманына айналған Спартактың рөлін орындау Серікке де бұйырды. Эта партия тяжеловата далась мне, потому что... Бұл партияны орындау қиынға соқты. Қанша дегенмен актерлік ойындары физикалық жүктемес көп қой. Бүкіл спектакль бойы физикалық жағынан қиын болды. Бұл менің алғашқы тәжірибем. Спартак ерлер репертуарындағы күрделі рөлдердің қатарына жатады. Очень сложная, одна из сложных спектаклей считается в репертуаре мужском. Елорда театрындағы жауһар спектакль тек Спартак емес. Қала тұрғындары мен қонақтары Петр Чайковскийдің ұйқыдағы аруы, Аққулар көлін, Джакомо Пучинидің «Богем» және «Мадам Баттерфляйын» Астана операның арқасында көріп қалды. Алайда тізім мұнымен шектелмейді. Айта кетейік, театр труппасының өнеріне астаналықтар ғана емес, шетелдіктерде тамсануда. Соңғы 4 жылда актерлер Нью-Йорк, Торонто, Париж, Роттердам, Антверпен қалаларында және басқа да ірі мәдени орталықтардың сахнасында өнер көрсетуде. Я думаю, что вот этот вектор по гастрольной деятельности не только по за рубежом, но и по... Шетел асып өзге елдегілерге өнерімізді көрсеттік. Алайда Қазақстан бойынша гастрольге шықпадық. Ол жоспарымыз бұйыл жүзеге асады деген ойдамын. Қазақстандар алайтын боламыз. Шетелдіктер Астана опера туралы жеткілікті түрде біледі. Олардың кәсіби журналдарында біздің театр туралы ақпарат үнемі жазылады. Алайда бүкіл Қазақстан халқы біздің өнерімізді тамашалаған жоқ. Бұл мәселені бұйылдан бастап шешеміз деген ойда. Слышали живьем наш театр, видели живьем. Вот. И я думаю, что это одна из таких, один из таких моментов, который мы сейчас в этом году будем как бы вот, обратим на это больше внимания. Республика президентінің бастамасымен салынған құрылыстың бірі 2016 жылдың қарашасында қолдануға берілген Астана балет ғимараты. Астана операдан бір айырмашылығы бар. Құрылысты түгелдей қазақстандық сәулетшілер мен жобалаушылар жүзеге асырды. 1200 адамнан тұратын топ жарты жылда жұмысын аяқтаған. Жылдам салынса да ғимараттың сапа деңгейі жоғары. Наш театр, знаете, он создавался очень быстро. Біздің театр өте тез салынды. Тіпті өзіміз дәл осындай аз уақытта жүзеге асады деп күтпедік. Ұлттық хореография академиясын құру туралы шешім қабылданған кезде театр салуда ұйғарылды. Мақсат – білім беру әрі кәсіби түрде жұмыс істеу. Біздің барлық әріптестеріміз театр ғимаратының жобалауына атсалысты. Яғни біздің қалауымыз көркемдік кеңестің, әртістердің, балетмейстерлердің, техникалық қызметкерлердің ойы ескерілді. Артистов, балетмейстеров и технических сотрудников учитывались при создании этого театра. Жаңа театр Астананың архитектуралық кешенін толықтырып, Экспо 2017 құрылыс нысандарымен біте қайнасып кетті. Айта кетерлік жайт, театр халықаралық көрме ғимаратына қарама-қарсы орналасқан. Өнер ордасының кіреберісіне бишілердің мүсіні қойылған. Олар ашық түсті қабырға мен әйнектің аясында өте әсерлі көрінеді. Құрылысшылар мәрмәр бағаналардың орнына қыш гранит, болат, әйнек пен ағашты пайдаланыпты. Фойе қарапайымдылығымен ерекше. Барлығы үйлесімді. Наш театр отличается тем, что он отошел от стандартных классических. Біздің театр қалыпты классикалық пішінде салынбағандығымен ерекше. Театрдың дизайны мен пішіні заманауи үлгіде жасалған.
Екінші ерекшелігі ішкі жабдықталуы. Ол да бірегей. Себебі механикалық болсын, электронды болсын, барлық жабдықтарымыз соңғы үлгіде. Ұжымның түрлі жанрда еркін жұмыс істеуіне, әсерлі қойылымдар ұсынуына мүмкіндік бар. Тимам разных жанров и ставить очень интересные постановки. Астана балет ұжымының әуел бастан айқындап алған мақсаты бар. Ол классикалық тенденция мен заманауи хореографияның басын қосу. Мақсатты жүзеге асырудың алғашқы қадамы жасалды. Яғни жұмыс істеуге барлық мүмкіндік қарастырылған. Ну и, конечно, условия, которые здесь созданы для артистов, они просто замечательные. Әрине артистер үшін жасалған жағдайға тағар мін жоқ. Біріншіден екі бірдей үлкен зал бар. Екі бірдей үлкен дайындық залын Қазақстаннан таппайсыз. Кең, жарық, балетке арналған төсемелердің өзі залда да, сахнада да бірдей. Актердің денсаулығына кері әсер етпейтін арнайы мамандандырылған еденді бүкіл дайындық бөлмелерінен көресіз. Специализированный пол, который продлевает жизнь артиста, скажем так. Көрермендер залы алтын зерлермен көзге түседі. Мұндайды басқа театрлардан көру мүмкін емес. Оқтай түзу сызықтар минимализм стилінде бедерленген. Залды әрлеу үшін жанға жайлы түстер таңдалыпты. Мысалы, алтын және қоңыр рең араласқан перде, қызыл қоңыр орындық, қоңыр еден күнделікті күйбең тіршіліктен оқшауланып, рухани демалыс сыйлайтыны сөзсіз. Қоңыр гамма сахнадан басқаға назар аудармауға да әсер етеді. Сцена – это вообще как бы особенная вещь. Могу сказать, что вот иногда на сценах, ну, я танцевала на всех почти мировых. Сахна келеғым. Мен әлемнің барлық сахнасында өнер көрсеттім. Бірақ кез келген сахнада ерекше сезімге бөленген жоқпын. Барлығы жайлы емес. Алайда мен осы жердің сахнасына бірінші рет шыққанда өзімді шынмен жақсы да жайлы сезіндім. Прям хорошо. Вот я прям себя чувствовала очень прям комфортно. Сахна аумағы 536 шаршы метр. Ал заманға сай жабдықталған техникасы ең күрделі деген қойылымды қиындықсыз жүзеге асыруға жағдай жасайды. Шексіз параметрлер режиссердің ерекше идеясын сахнаға шығарып шабытын еселейді. Мұнда симфониялық, эстрадалық және халық оркестрімен концерт ұйымдастыруға, шығармашылық кеш, заманауи шоу мен мюзикл өткізуге мүмкіндік бар. Астана балет сахнасы соңғы үлгіде жабдықталған. Дәл қазір қолымызда 22 метрлік биіктікте орналасқан 250 келіні көтер алатын 53 сахналық зіл теміріміз. Также в театре есть 8 точных подъемников, которым... Сонымен қоса 8 көтергішіміз бар. Оның көмегімен сахнаның кез келген тұсынан жел тартқыш тор құраламыз. Тордың биіктігі 24 метр. Сахнада көтеріліп түсірілетін 4 алаң орналасқан. Оның әр қайсысы 5 тонна жүкті көтер алады. Көлемі 3-14 метр. 3,5 метрге дейін көтеріледі. Алғы сахна, шет сахна, қалтарыс барлығын қосқанда кешеннің алып жатқан аумағы 1000 шаршы метр. Оркестрлік орын 50-60 музыкантқа шақталған. Сахнаны өзгерту үшін жылжымалы, көтермелі, заманауи технологиялар пайдаланылады. Он 19-ші зіл темір жоғарға көтерілді. Қабылданды, жоғарға көтеріліп келе жатыр. Кешеннің құрамында жаңа инновациялық туындылармен қатар дәстүрлі театр құралдары да бар. Мысалы, сапалы жарық түсу үшін 800-ге жуық аспап жинақталған. Количество приборов у нас всего получается. Жарық түсіргіштердің саны бойынша бізде барлығы 5 жұмыс нақыш төбесі. Құралдардың бағыты бойынша 3-4 түрлі бағанамыз бар. Олар шығанақты сүретті келеді. Бұл жағынан еш қысылмайсыз. Мақтанатын тұстарымыз жетерлік. У нас в этом нет никаких абсолютно стеснений.
Кордағы бұл дүниелер театр репертуары үшін қарқынды қолданылуда. Модерн, неоклассика және контемпорари стиліндегі концерттер мен балеттің жүзеге асуына септігін тигізуде. Ұжым жас, бірақ танымал. Шығармашылық топтың танымал болып өзінің көрерменін жинай алуының арқасында мұнда көбісі жұмыс істегісі келеді деп ойлаймын. Міне, нағы жетістік деген осы. Театр көрерменіне не бере алады? Ерекше көңіл күй, шынайы әсер мен сән салтанатқа толы орта. Атмосфераның мінсіз болуына қойылым мен оны орындаушы труппаның қосар үлесі зор. Дегенмен қойылым өтіп жатқан театр үйінің ғимараты да маңызды рөлге ие. Әрбір жауһар өзіне лайықты күмбездің ішінде болуы тиіс.